Исәнмесез, хөрмәтле дуслар, бүген сезнең белән мин, Гүзәл, Илдар, Эллари. Бүген без сезнең белән яңа челлендж үткәрәбез. Һәм инде бу челленджда безнең менә шушы көчле конфетлар катнаша. Урыслар аны Бабый Гарри Поттер дип йөртәләр. Булар инде суя башладылар. Ой, нык шакылды. Инглизчә әйткәндә Bin Bazlet дип атала. Ә инде безнең телдә әйткәндә төрле төстәге, төрле тәмдәге конфетлар инде. Сез күрәсез. Уен дисәң уен түгел, кагыйдәләре шулай. Конфет бер төстә булырга мөмкин, ә инде тәмнәре аның төрле булырга мөмкин. Мәсәлән, тәме кокос тәме ак төстә конфет булса, шул ук төстә бозылган сөт тәме килергә мөмкин. Киттекме? Сибәбез? Леденцы Берти Бот с любым вкусом. На самом деле, с любым. Есть шоколадные, мятные. Есть со вкусом шпината, ливера и требухи. Джорджу однажды попался со вкусом козявки из носа. Так, әйдәгез башта акны алабыз. Давай. Так, Эллари. Мин. Исин. Сон аlayım икәмезне. Так, күрсәтәбез. Тәм исе юкмы? Исе юк, барысы да бер төрле. Тәмнәре төрле. 1, 2, 3 каптык. Каптык барыбыз да. Кап. Пока не пойму, что это. У меня кокос. Она вся. Дальше концерт. Biraz софутка. А, у меня тоже вообще гансит. Тамшы, что ли? Нык тәмле. Чо, эләктеме сиңа дамы? Башта сизилмейді, да? Сиңа повезло, что ли? Әлі мен оғыз тәм сезмеймісің? Насыл. Әші там есть килофо. Шunu anlamıyor lazım dedi. Tamam olsam şimdi. Может, там не утомлена. Утомлена? Нет, там нет этого. Тышна баша сенен, тышна баша. Точно шуны? Бұлар бостай тәмсіз болды бе? Значит, интернеті бір қалған. Аңладың ма? Сен ғана шул әші концерт болды міне. Так, дальше нинден алабыз. Айда яшелін. Давайте Яшел. или рот. Сен нәрсе ошып қырған бар, что ли? Сатып отырамын да. Бізге айтмады башта. Айда яшелін алабыз. Алығыз яшеліні барығызда. Так, бұл тәмді ширем? Ширем тәмі? Жир тәмі міне? Жоқ, ширем. Әй, жерде өскен ширем тәмі. Яки лимон тәмі болырға мөмкин. Лайм, лимон. Так, 1, 2, 3. Тышнагыз Сезам, тышнагыз. Шына да менің? Опять оғыз тәм сезмей. Шап мені как раз сидел. А что там где? Ширем тәмі кия. Да. Тоқтады. Аша бітірін де. Өлең ашаған ғана бар ең. Тоқтады. Ширем тәмі тағынан тәм кілі. Я везунчик. Лайм, лимон. Лимон mu seninki? Не пойму. Аңламаймын. Единственный человек. Сен нәрсе түсіне ойырмай тұрған, тәмін сезмей тұрған кіші, что ли? Әй, үр мені, үр. Шу, әлен Короче, запивай. Тоқталы. Запивай дем. Нормально емес. Вкуснятина. Кстати, попробуйте. Әлігі Эллари жеңе бара. Чөнки аңа 0 и 0. Әйе, біз аның бір яхшы тәмі. Аңа бір тәмді конфет әлікті. Біздің әлі нормальный тәмі әлікмәді бізге. Так, әйдәгіз зәңгәр. Зәңгәр икәу генә. Так, Илдар ашый, и мен ашыйм. Да, біз екеу сенің берәү бар? бір очкоң бар, бізге шоңа күрә әлі. Біз бір очко алыр үшін, давай, ал зәңгәрләре. Мына күрәсізме, дуслар, аларның төсі бір түрлі, күрсәт. Тәмі? Тәмі? Яки черника тәмі, яки зубная паста тәмі булырга мөмкин. 1, 2, 3.
Зубный паста менде. Менде де зубная паста. Еще Ая? зубная паста күнде ашайсың инде. В смысле? Тишіңді тартқанда. Тишіңді еще тартасың бит инде. Сен ашайсың ма? Yok инде ще тартам. Мен де ашамын. Достар, менә безнең сары крапинкалы төстәге конфетлар безнең кулда, барыбызның да менә күрсәтик. Бер төрле барсы да. Яки груша, яки манка. Давайте насчет середины немного подожди. Подожди, мне дышать надо. Бары миңа манкалар ишек. Сен невезуха бит инде. Не бойся. Иң авыр юлдан мин бара торган кеше гомер буе. 1, 2, 3 поехали. Слушай, вот точно груша түгел. Бұл груша түгел, точно айтам сен. Манкадан тыгылдың бусаң. Эш суыңны. Так, bir kimde ölmey kaldımı? Hazır alabız. Mana şu kürün tüstəli konfetlerini əydəgiz barız da kürün tüstünü alıb. Алар барса да бір түрлі бит. Bu konfetlerin təmi iki türlü təmdə. Яки etlər ашый торган корм təmi, et ризыгы. Яки шоколадный пудинг. Сен нишләп эт ризыгы дигәч миңа карыйсың ма? А? Син дә миңа Не карап понял. Син дә миңа карап утыра. Бұл эт ризыгы, этләр ашый торган. Сен миңа карый. Не понял мен там. Син дә миңа карап. Я тут ни при чем. Все, давай. Бір, Там екі, не- үш, поехали. 2, 3. Нахер. Менікі тәмлі, по-моему. Эт юлында тусам да эт ризыгы ашаганым юк. Иси килер инде. Не пойму. Тәмлі ол, нормально. Кайлы? Эт ризыгы бит бу. Шоколадный пудинг түгелдер инде. Тәмлі ол. Не, этләргә насчет тәмсез әйбер ашатмый бар инде. Өзімді какой ашайым. Юқшына да нормально. Бұл тәмсіз түгіл мына, нормально ашарлық. Эт ризыгы, короче, ладно. Нешек эт ризыгы? Эт ризыгы түгіл ол. Ха? Эт ризыгы тәме килә бит инде, нишесе? Йоқ, тәмлі дем бит. Ярадыслар этләргә нормально әйбер ашата. Түгіл. Сен айтам, 1-0. Сиңа шоколад. Меңа бір. Кара бир әле тәмләп карыйм. Алдыйсың сиңа. 1-0 алыр өчен. Тәмлі айтам бит. Мен аша бітірмесем, аша бітірмейді мен. Эт ризыгы инде син нәрсә? Шулык әйбер миңа. 1-0 аласы килә бит, эт ризыгы аша. Әлі, мен ашады білмейм. Allah. Мой вкусовой 0-0. рецепторы чуть не... 1. Без исән. Безнең барысы да яхшы. Бұл нәрсе? Alt төстәге төрле таплар төшкән конфет. Короче, монда яки исле носки тәме. Җан син носкин да исләнгәне юк. Мин тәме дә белмим, инде буладыр. И еще берсе тути фрути, но тәмле тәм булырга тиеш инде. Киттекме? Күрсәт, син кая? Исән менә бар. 1, 2, 3. Тутти-фрутти. Эй, не везет сізге. Неғып не везет. Не, эт ризыгында бизеп тура
Точно айтамын сен отрезал түгел. Мынсы не? Стамна. Один, а мынсы да, мынсы точно. Короче, 1-1-0. Короче, дүниедағы нендей нашар әйбір бар, мен 5 ашап шықтым. Невезуха сен. Зато мне в другом везет. Ансы өтінде все. По нашей части. Фу, мен ауылда қалдым. Менікі нормально. Бошқа шықты ма? Нәрсе бар тағын? Міне бұл барымызды алдық. Ақлы сарылы конфет. Мұнда яки попкорн тәмі, яки сосыған көкей тәмі. Короче, мен уже индірімді. 1-2-3 поехали. Мне попкорн. Әлі нәрсе болды, короче. Әлі көкей болды. Көкей ме? Көкей. 2 көкей. Сенде? Попкорн. Знакомый вкус. По-моему, карамельный. Фу. Короче, мен сіздің білем ұнамын. 2-1-0, да? 2-1-0, Менде тәмдер қалданды тағын. Достар, Друзья. бұл тәмді Мне было с вами хорошо. яки шіріген балық тәмі, яки құсық тәмі, яки банан тәмі. Бұлырған екен. А сен? Персик. А сен нәрсе? Меңа жоқ бет екеуіне бет алар. Мұхлиш, мә сен? Жоқ, зачем меңа? Сенің очко может наберешь, мә? Керек не мен очко ондай. Мен былай да очко. Сен 2-1, а сенің 0 ғана, давай ма? Жоқ, сізге ikingizga между собой надо бороться. Мен уже барып проиграл. Что ты не сделал? Нәрсе болды? Әйт, мен кетем. Аңламын. Мне рвота попала. Ақша біттің бет енді. Сосыған балық, что ли? Мне рвота попался, тут точно. Тәмі? Құсық тәмі бет, нешейсің? Құсық міне? Конечно. Сосыған балық деп тұрам. Сосыған балық білен құсықтан бір түрлі екен. Мне не смешно. Көгерген сыр, яки тәмі попкорн. Карамельный попкорн тәмі. Әйдәгіз, кімген енді әлігі? 1-2-3. Поехали. Бери салфетка. Держи камера к Марии зараду. Айда, кім ненден тілесе келе, что яшіліні, нені, менден аласыз келе. Түрлі түстен. Давай. Неужели бір жүнні тәмелік мәс мекен меңа? Бір тапқыр. Айда. Кім ненде түсіне тіле Мне шунден такой же, алады? как у тебя. Біз қа түрлі түслерін алдық, кімген енді әләпті. Может- Мен ойлайм, біз барсында ашап шыққан. Бәлки яқшылары қалғандар. Әйе. Бисмилла айтып қарай. А розовый это какой? Хаман теге улян енді зараза. Менікі тамна. Какой вот тебе сладкий? Мне или не нравится этот вкус, или что? Қара, біреу да болмады сенің, да? Әлі құсық болды енді. Бәлки бошын ұрсық. Әлі өздірлер келе бошылады. Менікі нормальный болды. Все, мен ожалмен бітем. Болды да. Пожалуйста. Өзің алып қатқансың бүй тоже. Мен шылай пташылар. Дүниядағы нендей... Гарри Поттер, короче. Мұса егірлер бар башында. Гарри Поттер өзінің конфетін өзі ұржасын енді, короче.
Менә кемгәдер тәмле конфетлар эләкте, миңа берсе дә эләкмәде. Шуңа тәм бит. Ай. Дуслар, аның шунысы бар. Конфетне башта ашый башлаганда аңламыйсың тәмен. Аннан соң гына кинәт кенә тәме килеп чыганың, яки тәмле була, яки тәмсез була. Шуңа күрә бер караганда кызык, икенче караганда тәмсез. Сау Пока, булыгыз, сау дуслар, булыгыз, безнең дуслар. каналда калыгыз, безнең белән булыгыз. Рәхмәт. Пока-пока.